Дидар Амантай, Махамбет философиясы. Егер ақыр заман болатын болса, ол гиперреализм. Егер ақыр заман болмайтын болса, ол постмодернизм. Қазақ әдебиетіне мойындайық, мойындамайық. Осы постмодернизм деген әңгімені жазушы Дидар Амантай алып келді. Бүгін Дидар Амантайдың «Гүлдер мен кітаптар» атты кітабын талдауға жиналдық. Автордың өзі ортамызда. Дидар Амантай, келіңіз. Қош келдіңіз. Дидар, мен әңгімені әдейі жаңағындай бір асқақ сөздермен бастадым. Сенің «Гүлдер мен кітаптар» деген романың тура осы эпизодпен басталады. Аспан жер бетін тұман басады да, аспан жерге түседі, жерге жақындайды. Сонда адамдар түргеп жүре алмайды, еңбектеп қалады. Еңбектеп қалған адамдардың арманы кеудесін керіп тік жүру. Бірақ еңсені басқан аспан олардың бойын еңсесін көтертпейді. Бұл енді кейіпкердің түсі болғанмен шығарманың табиғатын ашуға жасалған алғашқы қадам деп ойладым. Өзі жазушының өзінің табиғатын, өзінің ойын, бойындағы барын бергісі келсе оқырманға, кейіпкеріне өзінің ішкі жан дүниесіндегі қопарылыстарды кейіпкерінің бойына дарытқысы келсе, демек жазушының басында сондай бір оқиға болған болуы мүмкін деген болжам айтылады. Сенің жазғандарыңда бұл қоғам, бұл жазушылар, бұл әдеби орта біреулер қабылдады, біреулер қабылдаған жоқ. Осы сенің творчествоңа қалай әсер етті? Және «Гүлдер мен кітаптарда» өзіңнің тағдырың бар ма? Альбер Камюдің Нобель сыйлығында алып жатқан кезде сөйлеген сөзі бар. Сонда айтады, мен жалпы өнер екі нәрсе үшін қызмет ету керек деген пікірін айтады. Бірі әділет үшін күрес, екіншісі шындықты айту. Бірақ шындықты ол тура өмірдегі де емес, көркемдік формада. Одан кейін өздеріңізге белгілі, екінші дүниежүзілік соғыс кезінде адамдарды қинау үшін фашистер жаңағындай кішкене қорапқа қамап қояды екен адамды. Сол кезде адам не отыра алмайды, не жүре алмайды, ана денесі қатты ауырған соншалықты ол кез келген нәрсеге келіседі дейді. Яғни адамның өзіндік биігінен құлату. Мен жазушының қызметін табиғатын солай түсінемін. Яғни адамның арнамыз үшін, адамның өзіндік, өзіне өзінің сенімділігін арттыру үшін күресетін жол деп. Біз қанша жайсан болсақ та, қанша емен жарқын өмір сүрсек те, бәрібір біздің сонау түкпірден бізге ажалдың көзі сығалап тұрады. Сондықтан ажалдан бұл өткелден қалай өту керек деген мәселе, бұл не деген сұрақтар туындайды. Бұл үлкен діндер туғызы кезінде. Бірақ адам баласының бейшаралығы дейміз ба, әлсіздігі дейміз ба, ол адамда өлім тәжірибесі жоқ. Біз білмейміз, ана дүниеде не бар, не жоқ. Біз қолымыздағы қасиетті кітаптар қарап айтамыз, жобалаймыз, болжам жасаймыз. Бірақ дәл қазір ол жақта не болып жатыр, ол не нәрсе, қалай өтеді, он жаққа кеткен адамдар қандай күйге ұшырады, тозақта, қамықта азаптанып жатыр ма, әлде жұмақта өмір сүріп жүр ме, оны білмейміз. Бұны барлығы да біз үшін жабық есіктің ар жағындағы мәселелер. Осындай метафизикалық ұғым түсініктер, проблемалар адамды жазушыға айналдырады. Кезінде жазушы бір жағынан көне Римде алғашқы кітаптар пайда бола бастаған кезде, Рум деген кітаптар деген
роман деген сол ром деген сөзден шыққан ғой, рома. Сол кезде кітап қызық үшін, ермек үшін шығарылатын еді. Ал кейінгі замандарда бірте-бірте ол үлкен философиялық жүкті мойнымен көтеретін болды, мойын алатын болды. Сондықтан кітаптың, өнердің бір ұшығы, орыстың бір ақын айтады, Мандельштам деген, мәдениеттің күштілігі, өнердің күштілігі ол өлімді түсінбеуде деп. Өлімге деген қарсылықта. Өйткені, Ницшенің өзі айтады ғой, адамзат ақиқаттың алдында құрып кетпес үшін өнерге жүгінеді деп. Өйткені, ақиқат деген біреу ақ, ақиқатқа, ақиқат ол о дүниеге барған кезде ашылады біздің қазіргі діни санамызда. А біздің бүгінгі белгілі бір дәрежеде жеткен нәрсеміз, өлшем, межеміз ол ақиқат емес, ол шындық. Яғни шындық дегеніміз ақиқатқа бара жатқан жолдағы белгілі бір жолдың мөлшері. Бұның барлығы да мен ойлаймын жазушылардың үлкен миссиясы деп. Бүгінгі күні мына ұлы романдарды біз оқымайтын заманға келдік қой. Сондықтан біздің қазіргі кезде адамдар бір-бірін оқшау өмір сүреді. Эгоизм күшейді. Сонымен қатар адамдардың тілі, сөйлеу мәнері өзгере бастады. Бұрынғы қазақ, мысалы, белгілерін өз айтады ғой. Сонау мен алғаш рет Алматыға келген кезде төңірегімде қазақша керемет көрнекті бай тілмен сөйлейтін қазақтар көп болатын деп. Қазір солар жоқ деп. Сондай тілді қазір естімеймін деген пікір айтады. Ол үшін, өйткені мына қоғамның дамуы, технологияның дамуы, әрбірден соң постмодернизм дегеніміз ол бұқаралық ақпарат құралдарының күшеюі, сосын ғаламтордың пайда болуы, соның әсері постмодернизм. Ол қайдан туындайды? Ол мынадан туындайды. Біз қазір барлық нәрсені компьютерде жасаймыз. Компьютерде жазамыз, компьютерде теремиз, редакциялаймыз, кітапқа айналдырамыз да, компьютердегі принтерді қосып басып шығарамыз. Бұның барлығы мен нені білдіреді? Қаламсаптың кеткендігін білдіреді. Қаламсап кеткеннен кейін біз ал текстте, және өзіңіз айтқандай, бөтен текстер пайда болады. Өйткені цитаталар көбейеді. Өйткені біз Google-ға кіреміз де цитатаны көшіріп қоя саламыз. Оған біз көп уақытымызды алмайды. Бұрынғы кезде бір цитатаны келтіру үшін бәлемде кітапты ақтару керек еді, оқу керек еді. А қазір ондай жоқ. Мысалы, сіздің романыңыздағы белгілі бір шындық туралы қандай сөздер айтылды десе, мен сіздің фамилияңыздың жанына шындық деген сөзді жазамын да, сіз не айттыңыз шындық туралы, соны көшіріп аламын. Бұның барлығы, яғни технологиялық тұрғыдан жеңілденуі осындай заманға алып келді. Ал шын мәнісінде кітап оқу дегеніміз ол мимен жұмыс істеу, ол дегеніміз ол интеллектуалдық еңбек. Сол кезде ғана адам өзінің миын қозғалтып, көпшілік тұрғысында айтып отырмын, адам өзін адам қалпында қалады. Адам халық қай кезде тобырға айналады? Ойланбаған кезде. Ойланбаған не ойландырмайды бізде? Ол компьютерлік ойындар ойландырмайды, интернет ойландырмайды, ұялы телефон, одан да қысқа-қысқа хабарлар. Бүгінгі заманда қазіргі кезде жастар, егер көрініс видео 30 секундтан асқаннан кейін көрмейді екен, келесі видеоға көшіп кетеді. Көрдіңіз бе, бір асығыстық бар. Осы асығыстықтың қандай мәні бар, мағынасы бар, бізге түсініксіз. Сондықтан әдебиет, өнер, өнердің ішіндегі алда жүретін жетекші өнер ол әдебиет деп білемін. Бір сөзбен айтқанда, гүлдер мен кітаптардың көтерген тақырыбы мен идеясы қат-қабат дейсің ғой. Мен бұл жерде бағанағы Джек Лондонның Мартин Иденді бекер айтып отырған жоқпын. Онда да кейіпкер, барлық жақсылыққа қол жеткізген кейіпкер аяғында өлімге ұшырайды. Сенде де гүлдер мен кітаптарда да солай емес пе? Кейіпкер аяғында трагедияға тап болады. Өйткені олар осы өмірдің мәнін, мағынасын өзі құндылық іздеп жүр. Иә, өмірден. А бірақ өзі сол құндылықтан түңіліп өмірден безді. Енді оның бірнеше себебі бар. Өйткені оның арасында тарауларда айтылады ғой. Ол ана өмір сүрдің не, өмір сүрмедің не екеуін айырмашылығы салмағандай. Мысалы дейді, оның ішінде айтылады. Мысалы, бір адам өмір бойы бір опасыз, аяр, елге қиянатшыл адам болады да, бірақ ол да 60 жыл өмір сүреді. Екінші адам керісінше ақеділ, бір қамқоршы,
адам болады да, ол да 60 жыл өмір сүреді. Сонда екі өмірін бір-бірінен айырмашылығы қандай? Мына Достоевскийдің Албастылар бесі деген романында Кирилов айтады ғой, мен біреудің бетіне қарап тұрып түкіріп жіберсем дейді. Содан кейін пистолет алып өзімді атып тастасам, одан кейін мені бүкіл адамзат бәленбай қасыр жек көре ме, жек көрмей ме, оған менің ешқандай шаруам жоқ. Маған бәрібір дейді. Яғни әлі күнге дейін адамзат санасы қалыптасқалы осы метафизикалық проблемаларға олар адамзат жауап беріп үлгерген жоқ, жауап бере алмай жүр. Сондықтан әдебиеттің өлмейтіндігі сондықтан деп ойлаймын. Алғашқы шығармаларыңмен қазақ әдебиетіне постмодернизмді әкелдің. Сол терминді әкелдің. Осыған байланысты сен билікпен де күрескен де жоқсың, басқамен де күрескен жоқсың, ортамен күрестің. Мысал үшін елдің арасында мынандай пікір қалыптасқан. Дидарды жастар жақтайды, жастар оны модадағы жазушы ретінде бағалайды. Ал үлкендер ұнатпайды деп. А бірақ енді қарап отырсақ, сені Герольд Белгер қолдаған, сені Зейнолла Серікқали қолдаған, сені Олжас Сүлеймен қолдаған, сені Әлия Бөпежанова қолдаған. Бірақ енді осы гүлдермен кітаптардың ішіндегі жан арпалыстары, жан дүние арпалыстары, өң мен түстің арасындағы күрестер, осының барлығы сенің өзіңнің күйзелісіңнен туған нәрсе ме? Жоқ, ол өмірде болып атқан, бүгінгі өмірде болып атқан заңдылықтар ма? Енді бұл әркімнің басында біреуінде үлкен түрде, біреуінде шағын түрде болатын оқиғалар деп ойлаймын. Бұл жерде романда соңғы тарау бар, сағыныш деген. Сол сағыныш деген тарауды сол жұмбағын ешкім шеше алмады деп айтуыма болады. Бүгін қазір айтайын. Бұл жерде сағынышта әр халықтың өзінің бір Құдай туралы әңгіме болады. Менің ойымша мына ұлы діндер адамзатқа қатты әсер еткендігі соншалықты бүкіл мәдениетті, адам санасын түгел өзгертіп жіберді ғой. Бірақ соның ар жағында адамның бала кезі біз несімізде қалған жоқ та, мен соны бергім келді сағыныш деп. Бір жағынан бұл романда мына адам осы ортамен, осы қоғаммен бірге өмір сүре ала ма? Яғни жаңағы сауалдардан құтылу жолы қандай? Оған жауап бере аламыз ба? Бақыт дегеніміз не, өмір дегеніміз не, өлім дегеніміз не деген сияқты жаңағы метафизикалық түсініктерге жауап беруге тырысатын роман деп ойлаймын. Бұл роман жаңағы бір жағынан мына Альбер Камю айтады, мына өзін өзі өлтіру дейді. Өзінің физик туралы аңыз деген естесінде айтады, мына өзін өзі өлтіру дейді. Ол жерде ол айтады, мен өзін өзі өлтіруді физикалық тұрғыда алып тұрған жоқ, физиологиялық дейді. Философиялық тұрғыда. Яғни осы өмірде мәннің жоқтығы, мағынаның жоқтығы біздің бәріміздің де бұл дүниеден ана дүниеге көшуімізге себеп негіз бола ала ма деген мәселе көтереді ғой. Бұл тіпті ол дейді философияның негізгі сұрағы дейді. Сол кезде Камю айтады, өзін өзі өлтіру дейді, ол жаңағы метафизикалық проблемаларды, мәселелерді шешу емес дейді, одан сырт кету дейді. Сондықтан біз осы өмірде қалып мән мағынаны зерттеу үшін, осында анықтау үшін, пысықтау үшін, зерделеу үшін осында біз өмір сүруіміз керек дейді. Яғни біз үшін дейді жаңағы әр жақта не болып жатқан ол өз алдына, бірақ біз осы мәселені осы жақта шешуіміз керек деген әңгіме айтады. Мен барлық жақтың пікірлерін құрметтеп сыйлап үйренген адаммын, әдебиетші, кәсіби әдебиетші ретінде. Осы жерінде түрлі таластар болып жатты, сенің тіліңе байланысты талас болды, осы постмодернизмде әкелген жаңалықтарыңа байланысты көптеген қатты дискуссиялар жүрді қоғамда. Ол енді әрбір жазушының басында бола бермейтін бұл оқиғалар. Мен де сондай пікірлердің ортасында жүргенімде кенет деп айтайын, алдымнан Дидар Амантайдың жазған бір сөзі шықты. Егер классикалық әдебиетті білмесең, постмодернизмге келе алмайсың деген. Рас болды. Иә. Осыдан кейін ойладым, дәстүрлі әдебиетті Дидар қаншалықты бағалайды екен деп. Осы гүлдер мен кітаптардың фонында дәстүрлі әдебиет туралы ойыңды, пікіріңді білгім келеді.
әдебиеттің тарихына қарайтын болса, классикалық әдебиет 18-19 ғасырдағы. Біз жерде еуропалық әдебиетті айтамыз. Олар роман жанрын, көптеген жанрды қалыптастырды. Және де ашық текст, ашық текст тұрғысында қалыптасты. Яғни бұл романдарда бәрі түсінікті. Ешқандай бір жұмбақты шешу, құпияны ашу жоқ, сөзбен ойнау деген сияқты. Белгілі бір оқиғаны олар ол жерде әдеби көркемдіктен гөрі сюжеттік табиғат басым болды. Өйткені 18-19 ғасырдағы романдарын Америка болсын, Батыс Европа болсын, барлығында роман сюжетке құрылады. Сюжет жоқ роман, роман емес деген сияқты. Бірақ на модернизм келгеннен бастап бұл түсінік өзгереді. Енді текст өзгерді, яғни текст шығымдалды. Мына Бродский айтады, модернизм дегеніміз ол классиканың ықшамдалған түрі деп. Сонымен қатар Хемингуэй талап қойған талаптар алға шығады, яғни сөз қуалаушылықты азайтып оқиғаны көбейту деген сияқты. Бірақ солай болған күннің өзінде де модернистік әдебиет ол рационализмге, яғни адамның ақыл ойына, әлемді зерттеуге мүмкіндік бар екендігіне, әлемді түсінуге адамның қабілеті бар екендігіне негізделген кезен. Постмодернизм иррационализм ол. Ол рационализмді жоққа шығарады. Яғни ақиқатты табу мүмкін емес дейді, постмодернизм айтады. Себебі дейді, ақиқатты айтатын мінбе көбейіп кетті дейді. Кезінде мына модернизм бүкіл институттары бар ғой жаңағы. Тарих, адамның сана сезімі, дүниенің түсініктілігі, адамның дүниені түсінуге деген қабілетінің бар екендігі, бұның сосын сонымен қатар барлық дүниедегі нәрсе жүйелілігі, оның бәрін реттілігі бар екендігі, яғни қиын ес нәрсе жоқ дегенге келтіреді. Яғни адамзаттың ұлылығына, прогрестің кемелдене беретіндігіне сенімділіктің көптілігі жатады. Ал постмодернизм кезінде бұның бәрін жоққа шығарады. Олар айтады, тарих аяқталды, философия өлді дейді, театр құрып бара жатыр, кино құрып бара жатыр. Қазір әрбіріміздің қолымыздағы телефон ол өзінше бір телевизор. Жак Дерриданың айтқан сөзі бар, дүниеде мәтіннен тыс ештеңе жоқ деген. Яғни постмодернизмнің әкелген бір үлкен мәдениетке, философияға әкелген табысы ол мына дүниені, әлемді текст ретінде қабылдау. Ол мына Сассюрдің философиясынан шығады, лингвистикалық философиясын. Яғни бұрын бірінші кезекте адам ойлады ғой, тіл дыбыстан пайда болды деп. Яғни табиғи дыбыстарға еліктеді адам, содан тіл пайда болды деп. Содан барып оны біз таңбасын жаздық деп. Яғни дыбыс бірінші орынға шықты. А постмодернизм кезінде керісінше таңба бірінші орынға шығады. Таңба бірінші орынға шыққан кезде таңба дегеніміз не? Соған тұңғыш анықтама берген жаңағы постмодернизмнің негізін қалаушылар. Олар айтады, таңба дегеніміз белгілі бір заттың мәнін, мағынасын атынан сөйлеп тұру. Яғни өзі ол мәннің өзінің бойында жоқ ол мән, бірақ ол басқа бір мәннің бар екендігін, соны атынан сөйлеп тұрғандығын білдіреді. Сенің жазып жүргенің, яғни Дидар Амантайдың жазып жүргені философиялық трактаттар ма, жоқ әлде көркем шығарма ма? Мен әңгіме жазамын, проза, сосын эссе жазамын, сосын кейін философия жазамын. Өйткені мына тағы да қызық нәрсе, табиғатың қайсысына жақын деп отырғаным ғой. Енді мен бұлай ала алмаймын, жаза беремін, қайсысын жазғым келеді соны жазамын. Гүлдер мен кітаптардың өзі де бағанағы тотықұс түсті көбелекте де басқа да қысқа новеллаларыңда қайсысын алсаң да философиялық ойлар тұнып тұрады. Шығарманың көп бөлігін философиялық трактаттар алатын сияқты. Ол кейіпкердің атынан айтыла ма, автордың атынан айтыла ма, мәселе онда емес. Бәрі өмір туралы, қоғам туралы, заман туралы, әлем туралы, аспан мен жер туралы, әрбірден соң бүгінгі өмір мен ертең ақыр заман туралы осындай болып келеді. Кез келген нәрсені өмірдің болып жатқан қиыншылықтарын, басымыздағы тағы да бір басқа ауыртпалықтарды, болмаса төніп келе жатқан қауіптің бәрін түптің түбі өлімге апарып тіреу көп, ақыр заманға апарып тіреу көп. Осының себебі неліктен деймін ғой, философияның өзі де соған барады ғой аяғы. Альбер Камюдің айтқан бір сөзі бар, философ болғың келсе роман жаз деп. Сондықтан да прозалық үлгі ол ойларды жеткізуге өте тамаша құрал деп есептеймін. Сонымен қатар мына философияның өзінде
научное познание деген бар ғой, ғылыми таным. Сонымен қатар, көркем таным деген бар. Бүгінгі күні көркем танымды да біз ғылыми танымға шендестіре аламыз. Өйткені қоғамды зерттеуде, адамның психологиясын, табиғатын, жаңағы метафизикалық мәселелерді дегенде, көркем әдебиет үлкен рөл атқарады деп ойлаймын. Бұл жерде бір сұрақ қояйын. Мына гүлдер мен кітаптар романының ішінде басқа діндердің тұлғаларын осында осы романға келіп енгізуді оны түсіндім, ол жөнінде айттым. Олар көрініс береді. Ал енді алаш біздің бабамыз деп айлайық. Е? Сондай мақсатта. Сол не үшін енгізілген осы романға? Және ол 16 жасар қызбен не үшін кездеседі өмірінің соңында? Және ол көрде жатқан кезде 16 жасар қыз оған неге барады? Және ол көрде жатқан адам мен 16 жасар қыздың арасында ұрпақ қайдан пайда болады? Осыдан шығарып ойлап көрсем, Дидар Амантайдың жазуында, жалпы кітабында сенсация жасау мақсат па? Және сол кітап туралы интрига тудыру мақсаты болды ма, болған жоқ па? Енді интрига болған жоқ, ондай мақсат. Бірақ әрине ізденістер болды. Бұл роман ішіндегі роман ғой. Сіздің айтып отырғаныңыз жаңағы екінші кітаптың желісі бойынша. Ол жерде мына дүниенің жаралуына байланысты, одан кейін ұрпақтың таралуына байланысты, сонымен қатар кейін діннің таралуына байланысты мысалдар келтіріледі. Бұл сенсация жасау емес, адамзаттың қайдан пайда болғандығына бір жасалған көркемдік болжам деп есептеймін. Ортамызға әдебиетші емес, бірақ әдебиетті жақсы білетін, әдебиет туралы, өнер туралы, руханият туралы, мәдениет туралы жақсы пікірлер айтып, талдаулар жасап жүрген, дискуссияға барып жүрген дәстүрлі әншіміз Ерлан Төлеутайды шақырғым келіп отыр. Қош келдіңіз. Дидар Амантай деген жазушының шығармашылығына қалай қарайсыз? Себебі сіз дәстүрлі әдебиетті көп оқыған адамсыз ғой. А бүгінгі келіп жатқан постмодернизм осы бағыттағы шығармаларына қалай қарайсыз? Қалай бағалайсыз? Дидар енді талантты әдебиетші ғой. Ол талант болып келді. Мысалы біз 60-шы жылдардың әдебиетін бәрін оқыдық қой, жақсы көріп оқыдық. Таланттың жолы ауыр деген келіп отыр ғой. Жоқ, олай деп айтқан емес. Бірақ мына менің айтқым келгені 60-шы жылдары мына Мұхтар өзі бата берді ғой, жыл келгенде жаңалық сезінеміз деп. Міне сол 30 жыл осы аға буын біздің әдебиетке ие болып тұрды ғой енді. Көгеріп көктеді жаңалық сөздің арқасында. Бір аға ауыз баталы сөз данышпанның. Осы қаншама біздің үлкен бір үркерден де көп бір үлкен ұлы толқынды алып келді да, біздің руханиятымызды бір белеске әсіресе әдебиетті көтеріп тастады ғой. Енді қарасаңыз 90-шы жылдары мысалы Дидар Амантайды білдік та, 90 мысалы 2-ші жылы біз 91-92 жылы біз Дидардың атын ести бастадық, шығармаларын оқи бастадық. 90-шы жылы Дидар келгенде ана Мұхтар болған жоқ та, Мұхтардай заңғар данышпан болмады осы бата беретін осы толқынға. Мына Дидарлардың буыны мына өлдіра кезеңге тап келді да, бізде бір үлкен авторитеттер болмай қалды. Мына әдеби енді жақсы мағынасында айтқанда Мұхтар сияқты. Сонда мына бұлар бір бейнелеп айтқанда бір батасыз толқын сияқты бірден бас салды. Қойындар дейтін енді Зейнолла Серікқалиевтер айтты, бірақ ол кезде қоғам ондайда бір тыңдайтындай деңгейде емес еді. Герольд Бельгерді кім тыңдады дейсің? Иә, ол кісіні кім тыңдады батыр? Олар үшін бір енді көңіліне тіпті қолайына олқы соққандай болып. Сол кезде мына Жұмайта Шаштайұлы ағамыз сол кісі ғана айтып енді. Енді бір жұмадан кейін келіп оқиын деген ғой. Сонда кіріп келгенде айтады дейді, қазақ әдебиетіне жаңалық келді деп. Міне сондай қадау-қадау бағалаулар болды. Бірақ мен оның әңгімелердің бәрін біз енді ол естіп отырдық, оқып отырдық. Өте мына жабырлы сөздерге дейін айтылды. Сол кезде біз соны ұқтық. Мына біздің өлдіра кезеңдегі бір тіпті бір бақсыздау толқын сияқты. Не кітаптар шықпайтын, не қалама қалмайтын, не марапат алмайтын, не жылы сөз естімейтін. Өйткені жаңа мына сол жылы сөз еститін ағалар енді бұл
көңілшінді айтыға болады ғой, мысалы, қазақы дәстүрмен, мысалы, соның бәріне мұхан енді бәрін кереметсің деп тұрған жоқ, бірақ сол бір ауыз сөзі, әкелік, сондай бір абыздық сөзі, сондай бізге бір тұлғалар керек еді. Дидардың енді шығармаларында мен мысалы оператор жөнінде жазғаныңыз бар ғой мына әңгімеңіз. Көзінен айналдым. Сол оператор жайлы аңызында, әңгімесінде енді оны мысалы сонда мен бір таңғалғаным, мына Мұрат Әуезов қаншалықты үлкен оқымысты адам ғой, сонда айтты, Дидардың шығармаларына егер кино түсірілетін болса дейді, Андрей Тарковский мен Сокур ғана түсіреді деді. Сондай мінекей сондай бір ана күрделілігі, былай қарасаңыз, бірақ ана оператордың жаңағы көзі маған мынандай, мысалы менде мынандай әсер қалдырды да, мына бұрын қазақ мылтықты көргенде таңғалған ғой, мысалы жалғыз аузы үңірейіп атқан кезде мылтықтың аузына мың адам сыйып кетті дейді, мына қорыққан, бұл не деген сұмдық деп. Осынша бару, мына былай қарасаңыз мүлде біздің сол аға буын жазушыларға, қаламгерлерге бір жат стиль дейміз бе, олар қабылдай алмайтындай жөні бар. Бірақ мен сол бір күні Таласбек Әсімқұлов марқұм келді үйге, мен Дидардың көзімен айналдым, үш рет оқыдым деді. Алты рет. Маған енді үш рет, енді одан кейін тағы үш рет оқыған шығар, маған үш рет оқыдым деді да, не деген ғажайып деді. Сосын енді ол өзінің көп әңгіме айтылып жатыр, сосын мен айттым, енді тәкен сіз де жазушысыз ғой, осындай қылып неге жазбайсыз дедім да, сіз де оқымыссыз, тіпті сіз Дидардан аз оқыған жоқсыз, сіздің де оқымаған әдебиетіңіз, әлемдік әдебиет, біз енді әлемдік әдебиетті біле қоймаймыз ғой, сіз өзіңіз неге жазбайсыз? Мен жаза алмаймын ғой деді. Өйткені мен де қайшылыққа білгеніммен, соның бәрін қотарып оқығаныммен, мен дәстүрлі жазушымын, дәстүрлі әдебиетте. Дәстүрлі әдебиеттің өкілімін. Дәстүрлі әдебиеттің. Сонымен Дидардың қандай шығармаларын бағалайсыз? Енді бізге сол ана кезінде ұнағаны, бізді мысалы мына Шайтан мен шайыр алғашқы шыққан, Тотықұс құсы Көбелек, осылар бізге әсер етті. Сосын қимыл қолға ұстатын дәлдігі, мына боксшы туралы жазған шығармаңыз бар ғой, ана сонымен кейін сол оқыған бойынша қозғалыстар жасап көрдім да, сонда не деген дәлдік деймін да, жаңағындай ана ұшындан ана қолыңды солай апарсаң ана қарсыласың құлататын сияқтысың. Сонда ана мен таңғалғаным, ана мына кинода замедленный кадр деген бар, бұл енді кейде режиссерлер ана көрерменге эффекті беру үшін сондай қолданады. Мына Дидардың жазғандарында бір сондай бір кадр сияқты көрінеді, мына қимыл қозғалыстың сұлулығы, мына үйлесімділігі жаңағындай. Сонда ғана бір артық сөз жоқ, ана бүкілі сол мына қимыл қозғалысқа жаңағы сөздер қызмет етіп тұр. Мына Дидар Амантайдың бір әңгімесі бар, дуана деп аталады. Бір дуана далада келе жатады, бір көрініп бір көрінбей, бір қашып бір пысып. Сонда айтқаны, мені қазір совет үкіметі ұстап алатын шығар дейді. Ақыры совет үкіметі ұстап алады да оны атуға дайындайды. Сонда әлгі дуана мылтықтың оңғысына суретке түсуге дайындалған сияқты қарап тұрып, ажал құшты дейді. Кейде жазушының өмірі де тағдыры да сол дуананың өмірі тағдыры сияқты. Кітап оқыңыздар ағайын.